тұрған кім? Түсінбедім. Салима, сен не мені ақымақ көріп тұрсың ба? Әлде мен ішіңе байқамайды деп ойлайсың ба? Сен не айтып тұрсың? Қарсы толды отырған кім деймін саған? Неге соған тесіліп қарап отыр? Мен қайдан білейін, өзінен сұрасай бар. Сен не сөзді ұрма мақан? Мен онымен кейін сөйлесем. Ал қазір сенің маған жауабың керек. Болмайтын нәрсе айтпашы. Сен маған қалай-қалай сөйлейтін боласың? Әлде мен саған керек болмай қалдым ба? Мен білем, менің саған тек қана ақшам керек екен. Не айтып тұрсың сен? Өтірік па? Сен өйтіп өзіңе көп алмақ ма? Брат, қатты кеттің. Қоясың ба? Көтімде қысып тұршы араласпай. Сәмен. Не? Кетсен құры! Сен сияқтыларың әлі маған талай келін. Кішкен ашыш. Аны істеміз. Жата берсің? Бар. Нем шықты той. Жақсы жүргіміз па? Сауын ба? Керек аға, Арбатқа бару керек қо? Мен жей біресіңдер. Қалаға енді кебек біз білмейміз, өзіңіз айтсаңыз. Алыс па негізі, алыс емес па? Онда бітсеңдерші. Күйең 700 беріңдер, апарып тастайын. Тез апарып тастайсыз ба? 5 минутта апарамын. Болды көп. Болды. Балдар. Бұл біреу қағыз ұрқандар ма? Артына жылына отырайық деген. Қалаға оқуға келдіңдер ма? Иә, сол оқуға келдік қой аға. Қаланың қыздары қалай екен? Көріп үлгеріп едік аға. Ой, қыздарың бар шығар енді өздерің былай. Жоқ, біз ауылдан енді келдік. Ауылда барлық қарындасымыздай болып кеткен. Қаладан тапсақ па дедік та, көке. Қаланың қыздары зор болады. Өздеріне қарайды да оқу үшін жаңа дұқыларын жауып қояды. Әкең қасына өтсе басында айналдырады. Жеңгең бар айтпесе қоймаймыз ғой бізде. Дешма. Есілендік. Сен не қыздар қатты қарақ қойсың ба не? Не сонша көзіңе тесіліп е? Қараға жоқпын. Кім? Сен не? Мен лоқ көріп тұрсың ба не? Атып тастайын ба? Брат, қой болды. Артыңды ойласай. Ертең әкең біліп қойса не болатын дейсің бе сен? Братанға тұрмай сөйлейтін болды. Әйтпесе бір жеріңді тұрып алам. Макс, жыра. Данышпан, әкемнің менде ешқандай шаруасы жоқ. Әкемнің мен сияқ жұмыстар жетіп жатыр. Сен араласа мен сөйлесін амен. Ма, Макс. Не істемеймін мынаны? Ұсташма, Асфан, қашып кетем деп ойладың ба? Сен білмейсің екен соң ғой, есіктерін қарға жабық екен. Әкетіндер. Жігіттер, қала деп қалаға да келдік. Енді не істейміз? Не істегенде ағам қаладан мойка жүргізеді. Соған барып айтам, жұмыс істесем десеңдер жүндер. Көше, қалаға енді келдік қой. Бірден мойка беріп кеткенбіз. Давай, барай бер. Қойшы, бірден барай бер өзің. Кейін артынан барамыз ғой. Жасыптар ойшы өздерімен де. Кешке жолығамыз ғой, давай. Қуады, ауылда сол жұмыстан қашып келген жоқпыз, мал болып жұмыс істеуге келген жоқпыз қалаға. Ай, оңбайсың. Жүр, тамақ жеп алайық, бірден кеше болайық. Ана жерде шаурма ма, бірдеңе бар екен ғой. Алатын заттарын ертерек алыңдаршы. Что-то маза жоқ. Қалай мазаң болсын? Барлық адам түбіне жетіп жатсың ғой сен. Қашан айтамын мен саған, братанға нормально сөйле деп.
тағы да осылай сөйлегің тіліңді шуы болды. Макс, Макс, успокойся. Шыны поймали? Тез алып заттан, тез алып кетейік, түнде кетті. Арман, бош тезіз, таңдасай тезіз, не қатып таңдаған сияқты еу? Қойшы, досым, мен. Әзіл деп адырмын, не олды ашуланым әзіл ол? Мен әзіл ол болғанда. Йо-майо, Арман! Не болды, не? Ананы қарасай? Қойш, досым, мен. Бұл жолы сүйрезін айтып тұрым, қарасай ананы. Қойш! Мыналарың қандай сияқты ғой? Мә, мыналар сияқты біз ауылға кіретін болса қана әкеміз кірмей жатты ұрып өлтіретін сияқты ғой. Сендер не дегенлерің келіп тұр? Біз уже айтып қойдық, үйімізге әңгіме айтып қойдық олар. Ауыл бұны стиль деп айтады. Білмесең тыныш тұрсай. Ал біздің ауылда бұны голубой дейді. Сен кіммен байланысқанын білесің бе? Досты бұлармен араласпай қойшы, бәрі бұлар сөз түсінбейді. Айтпа, түрлі түсті көбелектер. Кет, неғылай, тамақ ішпей қойықшы. Ана аты кімеді, ана шын шықпеді. Оля! Дима, Дима, стоп, стоп, стоп. Тәйт, на, хуеш! Вай, вай, джукусай, ой, на! Не жүрсің мұнда? Жүгіріп баратқан екі адам көрмедің ба? Жоқ. Мұнда аяққа кетті онда. Жүрсің ба, тезірер! Сәлем, бағана ренжіп қалған жоқсың ба? Барыс, мына машинаны қоя тұрсай, мен саған қызық әңгіме айтайын да, родной. Қайдан жүріп бітіре салайыншы? Досым, жұмыста кірісіп кеткен нәрсе. Иә, не қызық әңгіме ол? Сәл болмағанда білесің ба, ақылып кететін оқымыз. Сәл болмағанда сен біздің үйде талауға сәбіз турап отыратын ең. Түсінбедім. Түсіндіріп айтыңдаршы. Досым ол, сосын айта береміз. Қазір мына жерімізге жұмыс табыла ма? Ол түсінбе ала братанмен сөйлесеміз ғой кез. Олын енді қай раз оқу еді да, оқу басталғанша тиын жасап алатын еді да. Ол братанмен сөйлесеміз ғой кез. Жігіттер, Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан университетіне қош келдіңдер жігіттер. Бұдан кейін осы универде оқитын боламыз. Ол дұрыс қой. Бірақ бұл жерде кешегіден соқтықпай таныш жүрекше. Дұрыс айтасың досым. Тоқташ. Ау. Яғни кешегі қыз емес па? Мен қазір келем. Тоқтасы бізде барақта тасап кетіп отқан қарды да үш қыз несетпейді. Кеттік. Сәлем қыздар, аяқ алыс жүрек қағыстарың қалай? Хай, қыздар қалайсыңдар, амбатсыздар ба шашы? Қатшы қолыңда. Тыныштық па сендердікі? Арырақ бар ойныңдаршы, ауылдан келіп подкатты қалай жасап та білмейсіңдер. Не болсын дерге, ауыл, қала деп. Сен вообще сөйлемеш, ауыл екен жері көрініп тұр ғой. Несіне ренжисің бұларға? Ауылдан көшсе көшкерген, қалада өрле өсмейлі. Ауылдан адам көшкенмен, адамнан ауыл көшмейді деген. Ха-ха, как раз! Қойшы бала қит қой! Сен есім кім? Жайма. Сен бізден кеше көрген болатын? Содан. Сен жағдайын сұрақ қойын деген. Жағдайым жақсы. Сұрағыңа жауап тапсаң, кете берші. Біз әлі жолғамыз. Одан пайда жоқ. Озан көре жатамыз. Соған айтам, олай кесіп айтасыңдан дұрыс болмады. Мен саған сөйлемеші дедім ғой. Жақсы қыздар, жүрдім ұлыққа әлі көрсеміз ғой, білесіңдер ғой, түп-түзі емес. Меніңше, ана жігіт жаман емес секілді, зарема. Абайлашы әйтеуір. Жәшеге жатырмыз ғой, бұрадан? Жәшеге келгенде, мынаны өзімнің қызғалтағыма беріп кетейші деген ғой. Түнде кетті тау болықшы. Все, бұрадан, қазір өзім апшыған ғой бәрін. Сәлем супер көрермен, егер де сен киноға түскің келсе, атаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біз Қазақстанның әр нүктесіне барып кино түсіргелі жатырмыз, солардың ішінде сен де болуың мүмкін. Тоқташ өтініш. Өтініш? Бұндайды бірінші рет естіп тұрмын. Я айта бер. Сен есімің ғой. Зарем, сенікі? Арман. Я, бұның аты Арман. Бұл қыздардың арманы болғаннан кейін әкесі кішкентай уақытында атын Арман деп қойған, сол кезде мен деп қойған. Әзіл ғой да? Әзіл деп тұрсың ғой. Күлейік онда. Адамды ыңғайсыз жағдайға қалдырып,
Тұрамын да мен де бар сияқты үндемей деп. Сен сөйлей берші. Сен сияқты мылжың бұл әлемге де керек қой. Не болсыңдар қыздар? Сыйлағанды білмей, сиыр сипағанның білмейтін күйінге түсіп тұрсыңдар ғой. Жоғалшы. Түсінбедім. Естімесе мен айтайын. Жоғалшы көзімізге көрінбейсің. Не болса? Оппано. Тұрт-тұрт қолынды. Мен сені іздеп жүрсем. Менің қызымды айналшықтап жүрген соң ғой. Сенде не қарап тұрсыңдар? Сұлтан, біз шыны мен деп бұлай боларын білмедік. Шынында да бәрі аяқ асты болды. Жап, жап, жап ауыз. Зарин, мен сені нормальный қыз ба десем. Көргенше жақсылады екенсің ғой. Тарт болың бе. Қызға қалай сөйлеп жүрмейсің ба не? Әлде сен қарындасың жоқ па? Тұрата мен жігіттер не болып жатыр? Сен тыныш тұрсай. Стоять! Біріншіден, менің қарындасымда жұмысым болмас. Екіншіден, алдыма түс. Үшіншіден, барған соң айтам. Қашып кеттің да. Зарима, кешке телефоныңды алатын бол, хабарласам. Сәрдан, қай районнан келесіңдер? Сен оған басыңа ұрмасын. Сен әлі білмейді екесің ә, мен кім екенімді? Мұйым шаш өйдейм ба? Не отырмын жерде? Жайыңа кетші арлас ба? Қалай жайыңа кетші? Кімсің ә? Сука, мақу, мұйым шаш өйдейм ба? Кімсің сен мақу мен досым тұратына? Атуға шығардың ба? Е, атам мақ. Чо там, братан, не отыр? Сыныптайым өзім? Жігіттер, өзім. Атуға тұрмайсың ғой. Біз әлі жолғамыз жігіттер. Братандармен келемін ғой. Жоғалы бар. Жігіттен Чота біз қораға кіріп бара жатқан сияқтымыз бар ғой. Иә, ана балдарым ерегісіп қатты шелесіп кетті ғой. Де олар өздері кінәлі, өздері бастады. Бізге қазір ең бастысы ақша табу керек. Ана үйді реттемесек қалған сосын бола берер. Осындай уақытта бір демеу жүретін ағаң болса ғой. Мен ағам жұмыс тауып берген жоқ па сендерге? Иә, бір сол үшін ағаң берген жұмысты жақсылап істей көрмін. Жақсы жігіттер, өздерің бара беріңдер. Мен машина баланы қарай тастайыншы деп па? Кім біз ба? Ей, жоқ, ей, әпше біз шашпадық. Аха, мил, дай. Ей, кім келі мысалы? Ей, анау, квартираның хозяйыны ғой. Квартираға келатыр бітті. Анау, көршілер хабарласып айтып болған ба, бірдеңе. Мен не істейміз? Ей, не істейміз деген болма, үй жаға бару көрек, ана үй жинамаса, қаз, әпше келіп қаза, үйін шашпадықтың өзі талап алам жер. Онда мен десе мен барам ә? Бұқтында барыс, біз сойға жылжи берейік, арғай өзін жаластыра бересің ғой. Жақсы емес қайтыңдар. Заңғар сен абай аузыңды абайлап сөйлеш, кейде артық сөйлеп кететін әдетін берсін. Мен ба? Иә. Есе көп сөйлей бермеді, кешке ақшаны ағаса бізге дәшерек алып келіп болыпты. Дәшерек деймін. Браво, қайсың болсын? Қатты болсын ба? Машина жылтырап жүру керек. Сағат беремін, зыңғып беремін, зон. Жынаш, жылтырақ, жуа береміз, ішкеріп шек. Ана жүксірімдарды көрсем ше, шегелеріне темекіден тиіскісеп бермесім. Дұрыс, брат. Айосы жазылау көлігі орды. Одан бәр не бұл? Брат, бұл сыртқа шығу керек, қайда барсам болады? Не, бұл дұрышқа барсаң бар ғой. Айын. Сағат дұрыш еге. Жүктер, жүрсіндер ішкен. Какие люди, какие люди! Я сейчас ему жопу пару. Сейчас, блин. Хай доллары. Блин, братан, улыбки. Блин, не кем говорю, а? Хана. Блин, не сама? А, блин, не кем сама. Инси. Хай доллары. Шкинь, сами, магнат мог.
One, two. Болт, болт, братан, айтам. Қайдалар? Квартира айтам. Қандай квартира? Адрес айда, айдырс. Адрес? Алимбетова, 17. Қазір сидіріп жүрмесе мұлады. Ойнаттым мен олар. Че там, Макс? Шәлдірен айтқан адресте ешкім жоқ. Қашып кеткен сен. Кеттік мойқа. Бол тез! Қазір мен оның мұрным бет қылам. Артша қалып. Жоқ. Машинаға салдыр. Братан, ол ұжы жоқ мұнда. Жау там, жігіттер. Мен секілдер ма? Мұна, отырш машинаға. Онында шықтығар сөйлесек. Без проблем жүр оған. Братан, бізде барайық па? Көршіндерші өздерім. Макс, жүр, қысып көрейік. Кеттік. Че таңлар, не серьезы сияқты? Олар мен басқа шы сөйлесе керек ау деп. Братан? Осы меді сенгендерің. Сен есімің ғана? Сула. Сула? Султан негіз? Мұнда бол жақсылап. Бізде тәрбен ортадан сіңірген кездеріңіз болған шығар. Бірақ бізге қалай жүрі көрген әкеміз үйрет. Сендерге қандай әке тәрбе беріп атқан, мен басым жетпеді. Оның үшіне біз ақиқат нәрсе сөйледі. Түсінбедік сендерді? Едегілен кеп тұр? Сенің де қарындасың бар шығар. Жо, анаң бар шығар. Анаң да қыз болған. Анаңды қалай сыйласаң, қыздарды солай сыйла. Қыздарды сыйлай алмайсың ба? Заремадан аулақ жүр. Мен айтарым осы, аржағын қалай қабылдайсың, өздерің білесіңдер. Ендеше, давай парасын. Давай жүр. Сен әлі іш теңге түсінбеген сияқтысың ғой, а? Ауыздың ауырғаны қалды десей, өзің шығасың ба? Мен сенімен тұрам. Қинау қамайсың ба? Мен үшін тұрып беретін адам табылады. Ақшам үшін деп айтсай. Оған сен басың ауырмасын. Кана, давай. Все, братан, смело. До конца, ғой. Бол, шықты. Біз өз қатаймыз түсіндік. Не? Тим бір терің сайрат жерді ма? Бұл, бұл, кет. Кет. Кет, болды. Кешіп бір, атып қысайым ба? Тұрасын, қойшы, олардың дәрісі түспесей. Сендерге айтар сөзім жоқ, аман болыңыз. Атасың ба? Ат. Бе, аттаймын. Науыстан үшсің онда. Соң кезде өзім қалаға шықпасам, ініме тиісетіндер көп кетті ғой. Қай жақтан боласыңдар? Ауылдан кебек аға. Е, қазір ауылда жүрсіңдер ма? А? Тез, сілімдікте. Бұрадан кейін жақсы болды. Еу, ата-анаң айтқан істемесеңіз, кім көрінгені тұрай үшін түсінің ба? Салыңдар наларын машинаға тезе. Бұл ғой! Өліп біле. Жүр! Йо, сәлем супер көрермен, егер де кино ұнаса лайк басыңыздар, каналға тіркеліңіздер, өткені келесі видео бұдан да мощный болады. Сонда көріскенше, сау сәлемет болыңыздар.